1992 жылдың 10 қаңтарында елбасы жарлығымен Қазақстан Республикасында қарулы күштерден алғаш болып Ішкі істер министрлігінің ішкі әскерлері құрылды. 2 жыл бұрын ұлттық ұлан болып өзгертілген аталған құрылымға бүгін 25 жыл толып отыр. Осыған орай облыс орталығында салтанатты жиын өтіп, бірқатар әскерилер құрмет грамоталары, алғыс хаттар және мерейтойлық төс белгілерімен марапатталды. Тәуелсіздік алған жылдары қоғамдық қауіпсіздік пен ішкі тәртіпті қамтамасыз ету, түзеу мекемелері мен аса маңызды нысандарды күзету жас мемлекетіміздің алдындағы маңызды мақсаттардың бірі болды. Офицерлер мен ұлттық ұлан сарбаздары бұл міндетті міне 25 жыл абыроймен атқарып келеді. Ұлттық ұланның әрбір сарбазы өздерінің осы ұлттық ұланның сабында еліне абыроймен қызмет етуін мақтан тұтады. Оған дәлел күнделікті көшедегі қоғамдық тәртіпті күзету, басқа да арнайы жүктелген міндеттерді атқару, төтенше жағдайлар кезінде де осы ұлттық ұланның жауынгерлері халыққа бірінші көмекке келеді. Басқа да түзеу мекемелер, сот отырыстары болсын, көптеген міндеттерді бүгінгі күні жауынгерлік ұлттық ұланның сарбаздары абыроймен атқарып келеді. Сол үшін ұлттық ұланның жауынгері болу абыройлы міндет, абыройлы іс деп санаймын. Күн сайын 300-ден астам сарбаз облысымыздың қоғамдық тыныштығы мен тәртібін қадағалауға кезекшілікке шығады. Сондықтан олар еліміздің сенімді қалқанына айналған деді. Әскерилерді төл мерекелермен құттықтаған облыс әкімінің орынбасары Антон Федяев. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы мемлекетіміздің сенімді тірегі. Құрылған жылдан бастап әскерилер өз міндетін абыройлы атқарып келеді. Жастарды патриоттық тәрбиелеуге де сіздердің сіңіріп жүрген еңбектеріңіз зор. Сондықтан баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Кейін Антон Федяев облыс әкімінің атынан 6 әскериге құрмет грамотасы мен алғыс хаттар табыс етті. Марапатталғандардың қатарында Сағындық Алқайдаров та бар. 17 жылын осы салаға арнаған ол бүгінге дейін әскердің келбеті айтарлықтай өзгерді дейді. Мен өзім 1999 жылдан бастап әскери қызметшіде қатарына ендім. Одан бері міне әртүрлі өзгерістер болды. Әртүрлі жақсы жағынан біздің қазіргі ұлттық ұланымыз дамыды. Алғыс хатпен марапаттағанда өзім қуаныштымын. 2016 жылы ұлттық ұланның сарбаздары елімізде орын алған 11 төтенше жағдайдың зардабын жоюға қатысыпты. Бұл жандар жанын шүберекке түйіп, өзгенің өмірін арашалап қалуға әрдайым даяр тұрады. Биыл Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы әскери институтына да 20 жыл толмақ. Осы жылдар ішінде оқу орнын 3000-ға жуық сарбаз тәмамдаған. Бүгіндері олар еліміздің барлық өңірлерінде берген сертке адал қызмет етіп жүр. Осы күні ұландықтарды құттықтап, марапаттарын табыстауға түрлі күш құрылымдары, құқық қорғау органдарының өкілдері де келді. Салтанат шара соңы концертке ұласты. Мағжан Ахмазина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.